Екі қаз, бір бақа ертегісі. Ерте заманда екі қаз су таба алмай жүреді. Ыстық шілденің күнінде бір көлшікке келіп қонады. Ол көлшікті көптен бері мекен етіп жүрген бір бақа бар еді. Екі қазды қарқылдап жолатпайды. Көлшігін қызғанып, екі қазға су ішкізбейді. Екі қаз бақадан су сұрап жалынады. Бұл су аз ғана көлшік. Сендерден кейін су таусылады. Сендер ұшып кетесіңдер. Сонда мен бейшара қанат, құйрығым жоқ. Қайда барамын дейді бақа. Қаздар айтады: егер де осы көлшік су алса, сізді біз алып ұшып бір жақсы көлге жеткізелік дейді. Бақа бұл сөзге көніп, үшеуі шарттасып, осы арада бірге күн кешеді. Бір күні көл су алып, қалған суы сасып кетеді. Екі қаз уәде бойынша бақаға: кетелік, бір жақсы суға жетелік дейді. Мұны бақа мақұлдайды. Екі қаз бір ұзын ағашты алып, бақаға ортасынан тістетіп: аузыңды ашпай, жағыңды қарыстырып тұра бер дейді. Екі қаз ағаштың екі шетінен аяғымен мықтап ұстап, бақаны аспанға алып ұшады. Бақаның көк үстіне ұшқанға көңілі өседі. Жердегі бақалардан өзін жоғары санап масаттанады. Сөйтіп аспанда екі қазбен бірге ұшып бара жатып, бір үлкен шаһардың үстіне келеді. Шаһар халқы көкке қарап қайран қалады. Бұл не зат? Біреулер қасиетті бақа деседі. Енді біреулер бақа емес, басқа зат дейді. Жұрттың таңданысын көрген бақа мақтанып, атымды айтпай, кім екенімді білдірмей кеткенім болмас деген оймен қарап тұрған елге: мен бақамын деп аузын ашқаны сол еді. Жерге қарай құлдилап, ат базардың ортасына тарс етіп құлап түседі. Жарыстырып базарға салып жүрген аттар бақаның белін басып кетеді. Екі қаз: ақымаққа жақсылық етіп болмас деп өз беттерімен ұшып кетеді. Кейбір азаматтар да бақаға ұқсас менмендік бар. Өзінен басқаны пәс тұтады. Ол асылық адамды надандыққа ұшыратады. Түбінде бақа құсап, дұшпанның аяғының астына түседі. Достар, ертегі жақсы мен жаманды ажырата білуді үйретеді. Ертегі тыңдап өскен баланың ертеңі жақсы болады. Арнаға тіркеліп, қолдауларыңызды көрсете отырыңыздар. Рахмет.